Бельгияда теміржолшылар ереуілдетіп жатыр. Үкіметтің қатаң үнемдеу саясатына наразылық білдірген қызметкерлер бүгін жұмысқа шықпады. Салдарынан қалааралық, халықаралық бағытта қатынайтын пойыздар тоқтады. Мәселенің мән жайын Брюссельден бізбен байланысқа шыққан тілшіміз Нұрсұлу Қасымнан білейік. Нұрсұлу, жағдай қалай? Нұрсұлу? Жоқ, жағдай мәз емес. Мен Брюссельдегі 4 теміржол вокзалының ең ірісі оңтүстік вокзалда тұрмын. Бұл жер у-шу қазір. Жылаған балашаға наразылық білдірген жолаушылар, өткен осы кондуктор машинистердің жұмысқа шықпай қалуының себебінен бүгін халық жолдан қалды. Теміржолшылардың ереуілге шығуының себебіне де өткен аптада елдің көлік министрі алдағы 3 жылда, яғни 2019 жылға дейін теміржол саласына бөлінетін бюджет шығынын 3 миллиард еуроға азайтып, айтатынын, тиісінше 7000 адам жұмыстан босатылатынын мәлімдеген болатын. Теміржолшылар осыған наразы. Соның салдарынан бүгін Брюссельден Льеж, Шарлеруа, Намюр бағытындағы пойыздардың 30% тоқтатылды. Сондай ақ Люксембург пен Германияға қатынайтын жүйрік пойыздар жолға шықпады. Қазір назарларыңызға жолаушылардың пікірін ұсынамын. Мен Левен қаласына баруым керек еді. Ол елдің шығысында орналасқан. Пойыздар жүрмейді дейді. Енді қыруар ақшаға таксимен баруға тура келеді. Үкіметпен теміржолшылардың проблемасынан неге жолаушылар зардап шегуі тиіс? Түсінбеймін. Осы ереуілдің кесірінен барлық жоспарымыз күл талқан болды. Интернеттен Германияға, Амстердамға қыдырып баруға билетті осыдан 2 апта бұрын сатып алғанбыз. Ақшаларыңды қайтарамыз дейді, немесе ертең бәлкім пойыздар жүріп қалар дейді. Өкінішке орай жолаушылар ертең де біраз қиналатын болады. Себебі теміржолшылардың ереуілі 2 күн жалғасады. Яғни ертең елдің солтүстік қалаларына және Голландияға пойыздар қатынамайды. Сондықтан алдын ала билет алып қойған туристерге 1-2 күн осы вокзалда түнеуге тура келеді. Астана. Рахмет, Брюссельден бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Нұрсұлу Қасым.